Жеміс бағында. Бағбан ата Бименге 3-ке толған шағында аралатып көрсетті жемістерді бағында. Мынау алма, айналдым, түрлі-түрлі болатын. Бірі ерте, бірі кеш кезектесіп салатын. Мынау жүзім, жаным, сөлі балдай шырын. Тәттілігін біледі ара менен шыбын. Мынау өрік, күнім, ерте ашар гүлін. Қара өрік, сары өрік, ектім екі түрін. Мынау шие, шырағым, қызыл болып піседі. Тезірек жинап алмасаң, торғайдың көзі түседі. Мынау алмұрт, ақылдым, күзде жинап алатын. Балбыраған біреуін жесең, тойып қалатын. Мынау анар, құлыным, қабығы қалың болатын. Мөлт мөлт еткен түрлері моншақты еске салатын. Мынау шабдалы, боташым, сырты түкті, өзі ірі. Денсаулыққа пайдалы жемістердің бір түрі. Бағымда менің, қарағым, жеміс жидек тағы бар. Қарақат, алша, құлпынай дастарханнан табылар.